Мысырдың Минуфия провинциясында жолаушы пойыздарының бірінде жарылғыш іске қосылып, екі полицей опат болды. Тағы 11 адам түрлі жарақат алды. Оқиға тәртіп сақшылары вагондарының бірінде күдіктіні затты тексеріп жатқанда болған. Қазір жарылысқа байланысты тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Әзірге оны кім және не себепті ұйымдастырған туралы мәлімет жоқ. Естеріңізде болса, таяуда Мысырдағы бір топ содыр дүниені дүрбелеңге салған ислам мемлекеті лаңкестік ұйымының құрамына қосылып, оған адал қызмет ететінін жария еткен болатын.